Мен, Дәуірбаев Сұлтан Абылайұлы, 2020 жылдан бастап Қызылорда қаласының жұмыспен қамту орталығында консультант болып қызмет атқарамын. Жұмыспен қамту орталығының консультанттары мен ассистенттері өмірлік қиын жағдайға тап болған тұрғындарға алуан түрлі көмек көрсетумен байланысты мәселелерді шешуге, сондай-ақ мұқтаж адамдар мен олардың отбасыларына өмірлік қиын жағдайдан шығуына, оларды әлеуметтендіру және интеграциялау үшін қажетті жағдайларды жасауға жәрдемдесеміз. Әлеуметтік қолдаудың қажетті шараларын алуда олардың құқықтары мен мүдделерін қорғаймыз. Орталыққа жүгінген азаматтарға атаулы әлеуметтік көмек тағайындау, халықты жұмыспен қамту, әлеуметтік қорғау, мүгедектігі бар адамдарды оңалту, арнаулы әлеуметтік қызметтерді ұсыну мәселелері бойынша консультациялық қызметтер көрсетеміз. Біз халықты әлеуметтік қорғау саласындағы қызметтерді реттейтін нормативтік құқықтық актілерді әрдайым зерделеп отырамыз. Егер сізде әлеуметтік қамсыздандыру бағытындағы қызметтерді алуға қажеттілік туындаса, біз әрдайым жәрдемдесуге дайынбыз.